Сарағаш аудандық полиция бөліміне екі бірде әйелден шағым келіп түсті арызданушылардың айтуынша таныс әйел мемлекеттен тегін тұрғын үй алып беремін деп сенімдеріне кіріп екеуінен 400 жүз тенге теңге ақша алған алайда арада біршама уақыт өтсе де орындамай не ақшыларын қайтармай әуреге салған аталған жайтты полицейлер қазақстан республикасының қылмыстық кодексінің 190 бабы алаяқтық бойынша тіркеді тәртіп сақшылары хабар алысымен күдіктіні анықтауға бағытталған шаралардың барлығын атқарды жедел іздестіру жұмыстары нәтижесінде алаяқтыққа қатысы бар тұрғын анықталды ол жұмыссыз бұрын осындай алаяқтық қылмысы үшін сотты болған әйел болып шықты белгілі болғандай күдікті әйел тұрғындардың үй алып беремін деп сендіріп ақшаны өз бас пайдасына жаратып жіберген сондай ақ сарыағаштық полицейлер күдікті әйелдің жалпы сегіз тұрғында алдап ақша алғанын анықтады бұл жәбірленушілерге келтірілген шығын көлемі 5 миллион теңгені құрады Қазір таңда сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізіліп жатыр